Алғараудан 36 мектептен арнайы бүгін сабағынан сұрап алып келіп отырған Бақжан ақын шәкіртім менің Бақберген баласы ортамызда. Иллахи өлеңін оқиды көпшілікке. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгінгі мынау мәуліт мейрамына жиналған қадірлі де құрметті қонақтар, келген қадамдарыңыз құтты болсын. Мәуліттен мәулітке аман есен жетуімізді Алла нәсіп етсін. Міне Мұхаммед пайғамбарымыздың бүгін осы мәуліт айы, яғни туған айы болып есептеледі. Дегенмен біз осындай Мұхаммед пайғамбарымыздың осындай мұсылман елінің үмметі болғанымызға үлкен бір шүкір етуіміз керек. Бұның өзі үлкен бір мәртебе, қадірлі де құрметті ағайын. Келесі осы сіздердің алдарыңызда тыңдайтын өлеңдеріңіз Разымын Алла деген өлең. Қабыл алыңыздар. Несіне жаным күйгелектене беремін, мінекей бүгін бақытқа батып кенелдім. Мұсылман болып қисық жолында теңелдім. Ертең ақ енді қамқоры болам мен елдің. Пайғамбарымның парызын мінсіз орындап, сүннетіменен жәннат жолына жөнелдім. Разымын Алла, иманды жолға түсірдің, жаманды жоқ қып жақсыны жарғып ұсындың. Мен үшін Алла харамның бәрін ши қығып, халалдың бәрін қуат қып жанға пісірдің. Разымын Алла, 12 мүшем дін аман. Дін аман болса сәждетпей қалай тұралам. Жаратып нұрдан жанарды бердің көрсін деп, жан болсын дөмен Құраннан көзін алмаған. Разымын Алла, отбасым аман, ел тыныш, үреймен қауып жатқан жоқ болып сілкініс. Қайшылық пенен таршылық деген ұғым жоқ, ұғымы өшкен соғыспен сойқан әркілес. Разымын Алла, қабілет бойға дарыттың, ақындық деген асыл қасиет алыпшың, ақындық пенен жаратқан